Мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин YouTube каналында ұлттық құрылтай негізге алатын үш құндылықты атады. Олар бірқатар идеологиялық тұжырымды қамтиды. Бірінші ой, біздің мемлекетіміздің тарихы тым тереңде, Алтын Ордадан бастау алып, Қазақ хандығы дәуірінде қалыптасты. Алаш Орда кезеңде жалғасып, тәуелсіз Қазақстан тұсында қайта жаңғырды, дейді мемлекеттік кеңесші. Екінші ой, ұлтты ұйысуға үндеу. Құрылтайдың бірінші отырысы Ұлытауда өтті. Екінші жиын Түркістанда болады. Мұнда барша халықты бірлікке шақырған идеологиялық ой бар. Ерлан Қарин келелі жиын ел бірлігін көрсеткен жалпы халықтық референдумнан кейін өткендігінде атап өтті. Үшінші ой, мемлекет мүддесі бәрінен биік. Республика күнін қайта жаңғыртып, оған ұлттық мереке мәртебесінің берілуі тәуелсіздік идеясы мен мемлекеттілік құндылықтарды берік орнықтыра түсуге бағытталған. Осы үш құндылық атап айтқанда, біздің мемлекетіміздің тарихи тамыры тереңде екенін таныту, ұлтты ұйысуға үндеу, мемлекет мүддесін бәрінен биік қою, жаңа қоғамдық шартты қалыптастыру кезінде біздің ең басты бағдарымыз болады.